Армысы, дорогая, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып болыңыздар. Бүгін Шығыс Қазақстан облысынан аймағымызға үлкен керуен келді. Біздің күшіміз бірлікте ғой. Осындай жағдайда бір-бірімізді қасымызда болуымыз керек, көмектесу керек деген жағдаймен облыс басшылығы ұйымдастырып келіп қалдық. Облысымыздағы Сәтбаев қаласының тұрғыны туған баласын танысына сыйлаған. Сөйтіп жергілікті сол жердің емханасына есепке тұрғызып, кейін бала туылғанда өзінің тегіне ауыстыру алмақшы болып, сонда өзара келісімге келді. Бесоба орнында салынып жатқан шапағат құрылысында кемшіліктер байқалды. Халықтың қуаты бірлікте. Бүгін Шығыс Қазақстан облысынан аймағымызға үлкен керуен келді. 15 миллионның жүгін ағайын Көкпекті ауылының зардап шеккен жұртшылығына арқалап келген. Цемент, тақтай, киім-кешек, тамақтан бөлек 1300 бас қара малда бар көрінеді. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші Шығыс Қазақстан облысы әкімінің ұйымдастыруымен келген керуенде 20 тонна цемент, 25 куб тақтай, 300 бас мал бар. Бұдан басқа 20 тоннадан ұн мен арпа және түрлі керекті тағамдар мен төсек орындар жеткізілді. Ал тілсіз жаудың құрбаны болған отбасыларына 2 миллион теңге бөлінген. Шығыс Қазақстан облысының Көкпекті ауданының әкімі Дүйсенғазы Мусин ең бірінші марқұмдардың туыстарына бүкіл аймағының атынан көңіл айтты. Енді мына жағдайды естігеннен кейін бір еліміз, бір жеріміз, көрші облыспыз. Міне осындай миссиямен келіп қалдық. Біріншіден енді мына ол дүниелік көкен азаматтардың туған туысқандарына, жанұяларына көңілімізді білдіреміз. Жақсылық болсын болашақта дейміз. Енді біздің күшіміз бірлікте ғой. Осындай жағдайда бір-біріміздің қасымызда болуымыз керек, көмектесу керек деген жағдаймен облыс басшылығы ұйымдастырып келіп қалдық. Сұрап келмейтін апатқа Шығыс Қазақстан облыста осыдан 4 жыл бұрын тап болған еді. Лайлы платинасын алып кеткен болатын. Ал Тарбағатайда болса, екі бірдей ауылды мемлекетпен бірге жұмыла қайта көтерген едік, дейді әкім. Осындай материалдық және моральдық көмекпен келген ағайындарға біздің де халық дән риза. Шығыс Қазақстан көмегіне ризамыз. На бірлік бар жерде тірлік бар дейді ғой. На адамның, халықтың қуаты бірлікте. Рахмет сіздерге. Бізге қайғымызға ортақ болып отырсыздар. Рахмет, көмектеріңізге рахмет. Сіздердің көмектеріңіз әділетті бөлінеді, өйткені комиссия құрылғанды. Бұмен Көкпекті ауылына жәрдем тоқтап қалмайды. Айта кетейік, тілсіз жаудан зардап шеккен ауылда апта сайын сенбілік өткізіліп, құрылыс жұмыстары да қарқынды жүруде. Мүддесі бір мемлекеттің Шығыс Қазақстан облысы халқының осы тұста тағы бір жомарттығы байқалды. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздағы Сәтбаев қаласының тұрғыны туған баласын танысына сыйлаған. Кәмелеттік жасқа толмаған бала саудасы 2012 жылы болған көрінеді. Қазіргі кезде әйелге қатысты қылмыстық іс қаралу үстінде. Оқиға осыдан 2 жыл бұрын ақпан айында басталған. Жүкті екенін білген әйел нәрестеден құтылудың амалын іздейді. Осылайша балалы болғысы келмеген Сәтбаев тұрғыны сәбиді құрсақ көтер алмай жүрген танысына бермек болады. Тіпті құрбысы жүкті әйелге баланы өзінің атынан тууына ұсыныс жасап, оны өзінің үйіне тіркеуге тұрғызған. Сөйтіп Қазақстан Республикасының заңнамасына қайшы келген екі әйел өзара ауызша келісімге келген. Ақыры қараша айында босанған соң 9 ай 9 күні көтерген олын танысына сыйға тартады. Енді баланың туған анасы 5 жылдан 7 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өзінің танысы белгілі бір медициналық себептерін құрсақ көтере алмай жүрген азаматша Васильеваға болашақта да сәбиін туып соған беруге ұсыныс жасайды. Азаматша Васильева болса, өз кезегінде жаңағы азаматша Иванованы өзінің пәтеріне өз атынан, өзінің яғни тегін фамилиясын беріп есепке алып, пропискаға алып. Да? Сөйтіп жергілікті сол жердің емханасына есепке тұрғызып, кейін бала туылғанда өзінің тегіне ауыстыру алмақшы болып, сонда өзара келісімге келді. Бесоба орнында салынып жатқан шапағат құрылысында кемшіліктер байқалды. Тұрғыны кешенінің 5-ші блогының құрылысы аяқталмай жатып, шлактан жасалған кірпіштер тағы халықты әбігерге салуы мүмкін. Ақпанның басында Қарағандыға келген құрылыс жұмыстар жөнінде комитетінің бас сарапшысы тексерісті арнайы құралдарсыз жүргізген көрінеді. Өзінің бір күндегі сапарында Арнольд Ли қаланың бірқатар тұрғын үйлердің құрылыс шараларымен танысқан. Оның ішінде атышулы шапағат та бар.
Сарапшы қадағалау жұмыстары барысында нысандардың құрылысында біршама олқылықтарды байқаған көрінеді. Құрылыс жұмыстары аяқталмай жатып, тұрғын үй кешенінің 5-ші блогына адамдар қоныстанған, техникалық қабат қарастырылмаған көрінеді. Бірақ жобаның бас авторы бұл ақпаратты жоққа шығарып отыр. Жобалаушы үйдің қабырғасы мен іргетасын күшейтетін шараларды жіпке тізіп берген. Құрылыстарда қолданылған керамикалық плиталардың өзі қымбатқа түсті дейді. Одан басқа мамандар жұмыстардың көбі аяқталғанына сендірді. Бүгінде жобаны тапсыруға арналған құжаттар дайындалу үстінде. Отделка фасада здания строительного жилого комплекса «Шапогат» по проекту предусмотрена из керамического кирпича. Облицовка пол кирпича с заполнением рабочей поверхности из газобетонных блоков. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. 1945 жылдан бері сәуірдің 11-і халықаралық дәрежеде фашистік канцлагерлерден тұтқындардың босатылған күні. Тұтқындардың бостандыққа шыққанына орай Бухенвальд канцлагерінде ескерткіш орнатылған. Немістердің тұтқынында болған жандар мерейтой аясында кездесіп, дүниеден өткендерді еске алды. Тарих парағын ақтырсақ, фашистік Германияның геноцидтік саясатынан әлем халқы зардап шекті. Тұтқындар лагеріне түрлі ұлт өкілдерінен құралған саяси, діни, әлеуметтік әр топтағы жандар лек-легімен тоғытылды. Тағдырдың талай тар жол таяқ кешуіне өтіп, түрмеде отырған жандардың аймағымызға ағалпысы тұрып жатыр. Ол туралы айтудың өзі қорқынышты, еске алғың да келмейді. Өте ауыр кезеңдер болды, жастарымыз ондай сәттерді көрмей-ақ қойсын. Құдайға шүкір, осы күнімізге тәубедеміз. Фашистер тұтқындарды қара жұмысқа жегіп, газдалған камераларға қамап, азап пен мазақтың да көкесін көрсетті. Жамал Дайырованың да әкесі соғыстан оралмаған, сол бетінде хабарсыз кеткен, қиын кезеңде анасымен қалып түрлі ауыртпалықты көреді. Дегенмен бүгінде асау тағдырмен бетпе-бет келген жандарға үкімет ешқандай көмек беріп жатқан жоқ дейді Жамал апай. Бізге ешқандай льгота жоқ, біз солардың баласымыз. Соғыста болған кісілерге, конечно, рахмет, бізді аман-есен сақтап, отанымызды қорғады. Біз, например, жетім қалған балаларға ешқандай көмек жоқ үкімет жақтан. Енді біз не істейміз? Фашистік концлагерден тұтқындардың босатылған күнін әлем халқы атап өтеді. Дүниеден өткендерді құрметпен еске алып, ас береді, зираттарына барып дұға бағыштайды. Дегенмен енді соғысты ешкімнің басына бермесін дейді фашистік концлагерде болғандар. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағандының хайуанаттар бағында халықаралық құстар күніне орайластырылған дәстүрлі көрме ұйымдастырылды. Байқау түрінде өткізілген шараға 1000-ға жуық кішкентай талант иелерінің мүсіндері ұсынылды. 20 күнге созылатын көрменің қорытындысы келесі аптада белгілі болады. Ағымдағы айдың басы бүкіләлемдік құстар күні болып саналады. Осы күннің құрметіне орай қаламыздың
зообағында мектеп оқушылары арасындағы жарыс өткізілді. 20 жыл бойы тойланып келе жатқан шарада өз қолдарымен жасаған еңбектерін көрсетушілер саны жылдан жылға артып барады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, сайысқа әсіресе жасөспірімдер тарапы белсенді атсалысуда. Да, бізде осы жыл сайын өтетін осы құстар күнінде барлық балалар белсене қатысады. Оның ішінде осы жаңа айтып өткен былтырғы жылы бізде көп қаладан қатысқан болса, биылғы жылы бізде сырт аудандардан көп мектептер қатысып, жаңа балалар атсалысып жатыр. Құстар күніне арналған сайыста 1000-ға жуық жұмысты бағалап саралайтын арнайы 7 адамнан құралған әділ қазылар да тағайындалған. Сайыскерлердің арасында ең кіші қатысушы 5 жастағы бүлдіршін. Осындай өнерге жақын келген талант иесі өнерін көрмеге ұсынуға келгендердің бірі номері 34-ші мектептің биология пәні мұғалімі Назгүл Бақтыбаева оқушыларының еңбегін мақтанышпен айтады. Ученицы нашей школы, 34-й школы, да, города Караганды. Мен нөмірі 34-ші мектеп мұғалімімін. Мына қара айысты жасаған кішкентай ғана қыз бала. Бұл жұмысы мәңгілікке сақталып қалары сөзсіз. Менің осы көрмеге алып келген оқушыларымның еңбегі өте жақсы нақышта істелінген. Олардың еңбектерін мақтанышпен айтып табиғатты қорғау керектігін жеткізгім келеді. Құстар көрмесін ұйымдастырушылар жарысқа жиналғандарды 20 сәуірде өтетін тас жолға сурет салу көрмесіне шақырды. Жеңімпаздардың барлығы алғыс хаттармен марапатталатынын да жеткізді. Табиғатты қорғауға бағытталып отырған игі шара жастардың тіршілік атаулыға деген сүйіспеншіліктерін оятады деген сенімдеміз. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Елнұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік болашақ университетінде оқуға түсуге мүмкіндік беретін колледж студенттерін тестілеуге дайындығы өткізілді. 2 жыл бойы 70% түлектер жоғарғы оқу орнына түсе алмай келген. 400-ге жоқ студенттер қатысқан шараның басты мақсаты осындай олқылықтардың алдын алу. Қарағанды мемлекеттік болашақ университетінде өткізілген кешенді тестілеуге колледждердің биылғы түлектері қатысты. Шараға бағын сынамақ болғандардың барлығы қалаған мамандықтарының білікті маман болу үшін дайындық жүргізуде. Қаншама жастардың қанаттарын қатайтып, білім нәрімен сусындатып отырған аталмыш оқу орнының басшысы Құрал Меңлібаевтың айтуынша, осындай шаралардың келешек ұрпақ үшін маңызы зор. Оның мақсаты былтыр өздеріңізге белгілі. Көптеген 60%-ке жуық колледжді бітірген оқушылар 50 балл жинай алмай, сол университеттерде, үй болмаса жоғары оқу орнында білімдерін жалғастыруға мүмкіндік ала алмай қалды. Соған байланысты біз осы шараны жасап жатырмыз. Бүгінгі шараға бүкіл қаларымыздың, облыстың колледждерінен 400-ге таман жаңа оқушылары келіп, өздерінің білімдерін тексеруде. Кешенді тестілеу жыл сайын қаншама түлектердің жоғары оқу орнына түсуіне мүмкіндік бермек. Алайда тегін оқу грантына ілікпек түгіл, ақылы түрде оқуға түсуге қажетті 50 балды жинай алмағандар қатары көбеюде. Бақсақ бақа кенде байбалам салғанмен бұл мәселе тақиястар түлектерді тығырыққа тіреуде. Білім алуды мектеп табалдырығынан бастаған студенттер есейіп ержетсе де, сауаттылықтарын еселей түсу қажет. Бірі малына, бірі барына сенген заманда дипломды сатып алса да, ақылды ақшаға сатып ала алмаса анық. Осылардың алдын алу мақсатында өткізіліп отырған шара барысын ұйымдастырушылар былайша түсіндірді. 2 жылдан бері колледж түлектерінің тапсырып жатқан жоғары оқу орындарына түсеміз деп талаптанған балалардың жаңа тапсырған тесттері ойдағыдай болмай жатыр. Осы Қарағанды облысы бойынша біздің өзіміздің бақылауымыз бойынша 76-70-ден артық жаңағы пайыз балалар жоғары оқу орындарына өздерінің жаңағы керекті балдарын ала алмай, яғни қалып жатыр деген бар. Яғни осыларға көмектесу үшін ең бірінші мақсатымыз ол балаларға көмек. Орта білімді түлектердің жоғары оқу орнына түсу жолдары болашақ университетінде жан-жақты қарастырылған. Тіпті шараға қатысуға келген білімгерлерді оқу орнымен таныстыруды да жіті назарға алған. Өткен жылғы есеп бойынша әрбір 100 түлектің 70-тен астамы білімнің жоғары сатысына жетпей қалған. Кешенді тестілеуге қатысып отырғандардың бірі Айгерім Қарсен бастаманы қолға алған басшылардың жұмысына алғыс айтты. Колледжде оқып жатқан студенттерге шынымен де қазір уақыты жоқ, себебі біз госэкзамендарға және колледж ішіндегі экзамендарға өзіміз дайындалып жатырмыз. Уақытымыз болмайды шыны керек қытаға дайындалуға. Осы университеттің өз мойнына жауапкершілік алып, бізді шақырып отыр кітап тапсыруға. Және де бүгін осы кітап тапсыруға келіп отырмыз.
Енді бүгін өзіміздің бағымызды сынап көреміз. Алда қанша бал аламыз, және де қаншақты балмен университетке түсе алатынымызды өзіміздің бағымызды сынаймыз. Нарықтық заманда еліміздің заманауи озық технологияға қол жеткізуінің арқасында оқу орындарындағы студенттер үшін арнайы онлайн тестілеу де бар. Іздегенге сұраған демекші, шараны ұйымдастырушылар түлектерді өздерінің болашақ университетіне оқуға түсуге шақыруды да ұмытпады. Енді ойлаймыз, болашақ университеті әрқашанда жастарға көмегін беруде ешқашанда тарылмайды. Келем деген балалар болатын болса, біз әрқашанда айтамыз. Қазір балалардың бірнеше рет айтып отыр, тағы да келіп бірнеше рет тапсыруға бола ма, тағы да келіп осындай тесттерден өтуге бола ма деп сұрап жатыр. Ой, болатын болса, әрине бізге келем деген балалар болатын болса, басқа вуздарға оқуға түсем деген болатын болса, әйтеуір балалардың жоғарғы оқу орындарына түсіп жақсы маман иелер болып шығуына біз әрқашанда тілекшіміз. Бүгінде бәсекеге қабілетті мамандар даярлау заман талабы. Ертеңгі елімізді өрге сүйрейтінде осы жастардың арасынан шығатыны кәміл. Сондықтан өз ісінің жілігін шағып, майын шетін шеберлерді тәрбиелеу әрбір оқу орындарының басты міндеті. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жастар спорт кешенінде күзет полициясы қызметкерлері арасында волейболдан республикалық турнир өткізілді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған спортшылар өзара бақ сынасып, басты жүлде кубок үшін таласқа түсті. Жерлестеріміз жарыс жеңімпаздары атанып, облыс абыройын асқақтатты. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Бұл жарысқа еліміздің барлық өңірлерінен жиналған 100-ге жуық күзет полициясының қызметкерлері қатысты. Олар 2 күн бойы бір-бірімен күш сынасып, жүлделі орындар үшін таласты. Бүгін дүбірлі дода жеңімпаздарын марапаттау шарасы өткізіліп, облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар мен кубоктарды табыстады. Сіздер үлкен бір шара бітіріп, бір спартакиадаларыңызды бітіріп, бәріңіз бастарыңызды осы Қазақстан түкпір-түкпірінен осы қызметкерлер бәріңіз бірігіп өте бір жақсы спорт ұйымдастырып жатырсыздар. Сондықтан мен сіздерге шын жүректен қуанышымды білдіргім келеді. Жергілікті команда өкілдері доданың жеңімпазы атанып, чемпиондық атаққа қол жеткізді. Керекуден келген қонақтар күміс жүлдені қанжығаларына байласа, алматылықтар үшінші орынға орналасты. Бүгінгі жарыс мен тартысты және жеңілді өтті. Бұл жарыста өнер көрсеткен мықты командалар көп болды. Және де бұл ойынның ең мәртебесі спорттық деңгейді көтеру, Қазақстан Республикасының президентінің жолдауын жүзеге асыру, денсаулық кепілі. Бұл ойында жеңісті мықты жеңеді деп жеңген осы өзіміздің Қарағанды құра командасы жеңді. Бұл ойында Алматы, Павлодар, және де Жезған қалар, және өзіміздің осы орталықты маңайлаған командалар жақсы ойын көрсетті. Күзет полициясы қызметкерлері арасындағы ендігі жарыс қол жекпе-жек сайысынан өтпек. Қарағанды облысының командасы осы турнирде де бірінші орын аламыз деп сендіріп отыр. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүздескенше ағайын.